Қандыағаш қалалық номер 4 орта мектебінде ақиық ақын Мұқағали Мақатаевтың туған күніне орай «Жұлдызы еді поэзия көгінің» атты сазды әдеби кеш өтті. Аталған кешті мектеп кітапханасының кітапханашылары Жанар Қоңыратбаева мен Жансая Қалмұқашева ұйымдастырды. Мақсаты ақиық ақынның поэзиясын насихаттау, өлеңдерін шыңдай түсіріп, бұл шара бізде дәстүрге айналып жатыр, жылдан жылға өткізіледі. Биыл да осындай іс шара өз дәрежесінде өтіп жатыр. Ақынның рухына арналған кеште ақын өлеңдеріне жазылған әндерді мектеп мұғалімдері шырқап, өмірбаяны мен шығармашылығы туралы танымдық бейнесюжет көрсетілді. Оқушылар ақынның жалынды жырларынан үзінділер оқыды. Мектеп директоры Гүлмира Мусина кешті ұйымдастырушыларға алғысын білдіріп, мұзбалақ ақынның өлеңдері қай кезде де маңызын жоғалтпайтынын айтып, кешке белсене қатысқандарды алғыс хатпен марапаттады.